Сайлау аса жауапты саяси науқан осы уақытқа дейін дауыс беріп үлгерген әскери жоғарғы оқу орындарының өкілдері мен перзентханадағы жас аналар осылай деді. Алматыдағы тілшіміз сайлау учаскелерін аралап келді. Толығырақ келесі бейнематериалда. Бұл әскери жоғары оқу орны Орта Азия бойынша офицер инженерлер дайындайтын жалғыз білім ордасы. Құрылғанына 22 жыл толған әскери институт 2000-нан аса білікті маман тәрбиелеп шығарған. Оқу орнының қызметкерлері бүгінгі сайлау аса жауапты саяси науқан екенін айтады. Қарулы күштерінің бір мүшесі ретінде бүгінгі сайлауға курсанттар да, басқа да әскери қызметшілер белсене атсалысуда. Бүгін біздің әскери оқу орнында нөмір 143 жабық сайлау учаскесі жұмыс атқаруда таңертеңгі сағат 6-дан бері. Ал қалалық нөмірі 4-ші перзентханада 100-ден аса келіншек дауыс берді. Алғаш боп өз таңдауын жасағандардың бірі Ғайса Қайратқызы. 3-ші сәбиін дүниеге келген ана саяси науқаннан қалмауға тырысады. Балаларының болашағы үшін таңдау жасауға міндеттімін дейді. Біз таңдап жатқан кандидаттардың ролі өте маңызды. Соларға қарап, біздің Қазақстан бұйырса, арғарай дамуға септігін тигізет деген ойдамын. Балапаным қызым енді осылай дүниеге келіп, сайлауға қатысып, осылай өзінің таңдауын мамасымен бірге қосып жасап атқанына өте қуаныштымыз. 18 жасқа енді толған Таймерис Әбдусалам қызы алғаш рет дауыс берді. Тарихи сәтке куә болып, үн қосып жатқанына қуанышты екенін жеткізді. Бұл мен үшін үлкен мәртебе десем де болады, себебі елдің болашағына қатысуымыз керек деп ойлаймын және бүгін соған жасаған бір қадамым десем де болады. Айта кетейін, Алматыда таңғы сағат 7-де 600-ден аса сайлау учаскесі ашылған болатын. Оның 70-ке жуығы өз жұмысын аяқтады. Олар негізінен әскери бөлімдер, ауруханаларда орналасқан сайлау учаскелері. Қуан Нұрақын, Ержан Жаңбырбай, Қазақстан ұлттық телеарнасы.